20 шілдеде көлік жүргізушісі велосипедшіні қағып кеткен еді. Көлікке қатты соғылған азамат оқиға орнында көз жұмған. Қайтыс болған ер адамның жасы 40-та еді. Оның артында әйелі мен 4 баласы қалды. Ал апатқа кінәлі адам әлі бостандықта жүр деп хабарлайды Еуразия 1-ші арнасы. Жол апатынан марқұм болған азамат Жаңатау электр велосипедін сынап көрмекші болған екен. Сенесіз бе? Мен бір нәрсе болған сезіндім. Қызым мен бірден сол жерге бардық. Оқиға орнында полиция жұмыс істеп жатты. Жедел жәрдем кетіп қалған екен. Мендегі жалғыз ой, көліктің бейне жазбасы қайда екен сұрау болды. Машинадағы айнаның бұрылғанын байқадым. Көліктің бейне бақылауы болғанын сезем, бірақ оны тез алып тастаған болуы керек дейді жесір қалған Наталья Кучкина. Апат 19 шілдеде Алматы қаласындағы Новая көшесінде болған. Куәгерлердің айтуынша, велосипедші көшеден бұрылып жатқанда көлік оңдырмай қағып кеткен. Белгілі болғандай, рөлде болған қаладағы оқу орындарының бірінің 23 жастағы оқытушысы екен. Дәрігерлер Николайды құтқару үшін қолдан келгеннің бәрін жасағанымен бәрі сәтсіз аяқталды. Қайғылы оқиғадан кейін марқұмның отбасына тергеушілер дөрекілік танытқан. Тергеуші маған, сіз куәгерлерді өзіңіз іздеп ақпарат жинай аласыз. Кез келген ақпаратты жинап, куәлерді полицияға келесіз. Мен олардан жауап аламын дейді. Бүгін апаттан кейін 10 күн өтті. Жігіт әлі бостандықта. Адам өлтіріп, үйде қалайтын шәйшеді дейді Наталья Кучкина. Марқұмның туыстары кінәлі жазас қалуы мүмкін деп қорқады. Қазір жүргізуші ешқайда кетпеу туралы қолхат берген. Марқұмның жесірі Ішкі істер министрлігі мен прокуратураға арызданған. Олар алдын алу шарасын өзгертуді талап етеді. Анықтаушы қажетті дәлелдемелерді, оның ішінде полиция департаментінің жедел басқару орталығының бейне бақылау камераларынан, сондай-ақ ЖКО орналасқан объектілерден деректерді жинақтауды жүзеге асырады. Сонымен қатар аталған оқиғаның куәлері анықталуда. Тергеу жан-жақтылық, толықтық және объективтілік қағидаттарын қатаң сақтай отырып жүргізіледі. Тергеу барысы полиция департаменті басшылығының бақылауында делінген Алматы қаласы полиция департаменті баспасөз қызметінің ресми хабарламасында.